сәлеметсіздер ме қазақша контентті қолдап төмендегі подписация деген бөлімді басуды ұмытпаңыздар анар отбасының үлкен келіні келін болып түскеніне 5 жыл болса да әлі де ерке еді үш баланың анасы деп айтуға келмейді өзі де әлі бала сияқты енесі алғашқы қуанышы алғашқы келіні болған соң ба еркелетіп ұстады түске дейін ұйықтап түс ауа енесінің дайын шайына тұратын үлкен қызы маржанды алғашқы немересі болған соң болар ажар апа аузынан шыққан сөздің барлығын екі етпей орындайтын маржанға сөйлеген адаммен жауласып отыратыны да бар әжесінің өзін қорғаштайтынын біліп маржан да өте ерке болып өсіп келеді анасы мен әкесін тіптен адам құрлы көрмейтін анардың артынан ерген бір емес үш қайынысы бар еді үлкен қайны отбасын құрып үйге келін келген соң ажар әжей жас келінді қолында ұстаймын деп анарды екі баласымен бөлек шығарды маржанды бермей бауырына басып алып қалды маржан да бармаймын деп жыламая қуана қуана қалып қалды анар болса тастақсы келмесе де екі көзі жасқа толған бойда кете берді қасында жүрген соң осы уақытқа дейін білмеген екен енді ғана маржанның өздерінен алыстап кеткенін сезінді ата анасы бар ма жоқ па маржанға бәрбір. тек ажар әжесі қасында болса болғаны жаңа түскен келінде балажан болса керек маржанды тап таза қылып киіндіріп бар айтқанын орындайтын еді осының бәрі маржанға ұнап қалғандай ажар бір күні анар келінің үйіне барып жаңа қоныстарын көріп қайтайын маржанда бір екі күн әке шешесінің қасында болсын деп киіндіріп баратын жерін айтқаны сол еді жоқ бармаймын осында қаламын деп бай баламға салды қанша көндіруге тырысқанмен еш көнер емес туған бауырларын іздер емес ақыры өтірік айтуға тура келіп қалаға бар базарлап келеміз деп үйден әзер алып шықты бірақ маржанның бұл қылығы ашарға ерсі көрінбеді тек үйден шықпаған бала ғой деген ой келді ал шын мәнінде маржанның бұлай істегені дұрыс емес еді ата анасын сағынып іздемеген қайбір жақсы дерсің әжесіне әбден бауыр басқан соншалық тіптен бірден бір рет болсын ата анасы мен бауырлары жайлы сұраған емес базарға деген сөзді естіген соң ғана киініп әжесімен бірге жолға шықты есіктің қоңырауы шырылдаған кезде анар кім болуы мүмкін екен деп есікті ашып қалып еді аң маржан мен енесін көріп қуанып кетті әсіресе маржанға бірден жабысып балапаным балапаным деп құшақтап сүйіп жатыр маржан болса бала болған соң ба әлде сағынбаған ба анасын құшақтап тұрды да ішке қарай жүгіріп кіріп кетті сәлем бердік апа деп ажар анаға сәлемін салып ішке кіргізді маржан бауырларын көріп мәз емес бауырларының жаңа ойыншықтарын көріп мәз болып ойнап отыр кеш бата бастап еді ызыңдай бастады әжесіне базарға қашан барамыз әже үйге қашан қайтамыз деді ертең барамыз балам қазір кеш болды бәрі жабылып қалыпты анар болса маржанға қарап көзіне жас алып жүр өздерінен алыстап кеткенін енді түсінгендей қасында отырып құшақтап әңгіме айтқысы келіп еді жақын тартса да маржан сұрағына жауап қатпастан әлінлермен жүгіріп ойнап жүр ауылға қайтып бара жатқан маржан мәс. таксиге отырып алып түспей терезесінен әкесі мен анасына қол бұлғап тұр түсіп сау бол деп айтуға қорқатындай алып қалатындай сияқты көрініп тұр такси жүріп кеткен соң анар жылап алды жол бойы ерланды көндіріп әлек көрдің бе қызымыз бізден алыстап кеткен тезет қолымызға алмасақ болмайды ой сен де айтады екенсің әжесінің қызы ғой енді болмайтын затқа жылап сен де ұрысып тастады анардың іші біртүрлі болып маржан кеткен күннен бастап өзін жайсыз сезініп жүр ашуланшақ болып кеткендей ме үйдегі екі балаға көңіл бөлуді де қойғандай бар ойы қалай да маржанды қолына алып келу кезінде анар әжесінің қойнына бергенде өзі еді жас болған соң болар түн қысын қимай жыласа да тұрмай жата беретін түн демей күн демей ажар әжей қараған еді ал енді сол жастық шақтың қателіктерінің зардабын тартып жатқандай маржан есейіп бой жетті өзі сұлу әдемі қыз еді бірақ өте өр көкіректеу болып өсті адам баласын менсіне қоймайтын тіпті үйге келген тоған туыспен де амандасып қал сұраспайды білмейтін еді өз бөлмесіне кіріп алып музыка тыңдап жататын кім келіп жатыр ешкіммен шаруасы жоқ мектеп бітіруге жақындап қалған сәті еді үйдегі жеңгесімен де күн әрі сөзге келіп қалуды шығарды оның себебі үлкен қыз болған соң өз артын жинап өз кіріңді жу деген жеңгесімен сөзге келіп қалуды шығарды ал маржан болса қолының ұшын қимылдатпайтын ол ажар әжейдің тәрбиесі еркелетіп тастаған бетіне қаратып ешкімді сөйлетпеген Кегезері тіпті осы маржан үшін келіні екеуі ренжісетін осының барлығын көріп естіген соң анар ерлан мен ақылдаса келі, маржанды қалаға қолдарына аламыз деп шешті ажар әжейге хабарласып мән жайдайтып еді өкпелеп бергісі келмей а ақырында ерланның айқай шуымен қалаға алып кетті маржан қалаға келген соң үйренісе алмай жүрді тіпті бауырлармен тіл табысу қиынға соқты ауылда ештеңе істеп көрмеген ол бауырлармен анасының өзіне көмектес деген сөзін бұйырып тұр дегендей қабылдап ашуланып жылап қалатын анар сөйлесе анам қой деп тыңдап тұрған маржан жоқ ешкімге көнбеу біреу сөйлесе жылап тамақ ішпей бөлмесіне тығылып отыратын үйренісе алмай жүр тиіспеңдер деп анар ешкімге сөйлестпейтін бірақ маржанның бұл қылығы дұрыс емес еді қаладағы мектепке ауысқан соң жаңа қыз болған соң мектептің жігіттері маржанға көз сала бастады өзі сұлу ауылдың аңқау қызы деп жігіттер маза берер емес маржан болса бірде біреуіне пысқырып қарамады да ауылда жігітпен жүру дегенді білмей қалаға келген маржанға бұл ерсі еді маржан мектепті бітіріп жоғарғы оқу орнына түсті Оқуында жақсы оқыды бірақ сол мінезі өзгерер емес анар болса ажар әжер сияқты маржанның сөзін сөйлеп көп қорғаштайтын ондағысы солай бауырына тартам деп ойлайтын бірақ бұл анардың үлкен қателігі болды екі жақта да өзінің сөзін сөйлейтін адам болған соң маржан тіптен аспандап кеткендей алдағы өмірінде бұл маржан үшін үлкен сабақ болары анық еді бірінші курсты тамамдаған соң маржан өзінен бес жас үлкен жігітке тұрмысқа шығамын деген жаңалығымен барлығын есеңгіретіп тастады барлығы жан жақтан көндіруге тұрысқан мен еш пайда болмады оқуыңды бітіріп жассың ғой қайда асығасың деген ата анасының сөзіне мүлдем құлақ аспады маржанның бұл жігітпен танысуында бөлек әңгіме күнделікті қоғамдық көлікпен жүргісі келмеген маржан сабағына таксимен баратын сондай күнің бірінде жол бойында такси тап тұрған сұлу қызды көріп берік деген таксист тоқтап танысқан еді күнделікті маржанды сабағына тасып жүріп екеуі бір біріне ғашық болды берік жақсы жерде жұмыс жасайтын жақсы отбасының жалғыз ұлы маржан болса беріктің өзіне емес ақшасына көп қызығатын еді күнде қымбат сыйлы қымбат ресторанда жүрген ұнап қалғандай Айтқаннан қайтпай маржан ақыры құтты орнына ұзатылды жаңа отбасына келген күннен бастап маржан өзінен өзі үйінде жүргендей сезінді ата енесі жалғыз баласының әйелі болған соң аст үстіне түсіп жүр ұйқысынан түсте тұрса да енесі үндемей шайын қойып дайындап күтіп отыратын шай үстінде енесі сырласып әңгімеге тартқысы келсе маржан тіс жармайтын берік кешке дейін жұмыста ал маржан болса жаздық демалыста қолы бос болса болды үй шаруасымен айналысқан емес беріктің жұмыстан келетін уақытында бөлмесінде жатып зарыға күтетін берік келе салысымен енесі дайындаған тамағын беріп берікті сыртқа қыдыртуға көндіріп екеуі көлікпен қыдыруға шығып кететін түні бойы түнгі қаланы шарлап түн ортасында оралатын маржан мен беріктің бұл қылығына да ата аналары үндемеді жастар ғой жас күнімізде бізде де қыдырдық қызық көрсін деп тек ұлдарының бақыты үшін риза болып үндемей отырды маржанның қылығы күннен күнге енесіне жақпай бара жатыр бөлмесінен шығып үй шаруасына көмектесу деген жоқтың қасы берік үйде болған кезде ғана бөлмесінен шығады оның өзінде тамақтанып болған соң берікті алдап сулап көндіріп сыртқа шығып кететін тіпті күйеуінің жұмысқа киімін дайындау жуу деген мүлдем жоқ барлық тірлікті енесінің мойнына артып қойған маржан келін емес бұл үйдегі ене болғандай баласының бақыты үшін барлығына көз жұма қарап жүріп маржанды қалай төбелеріне шығарып алғанын байқамай қалды маржанға ақыл айтып кей кездері ұрсып алатын сол күні берікке хабар басқаша жетіп кешкісін көңіл күйі болмай анасына жаман қарайтын енесінің ақылын қажет қылмай әрбір айтқан сөзін кері түсініп берікке күнде мамаң мені жақтырмайды сен жоқ кезде маған тиісіп күн бермейді деп беріктің құлақ етін жи беретін болды маржанның сөзіне еріп бір күні ата анасының төбесінен жай түсірді бөлек шығамыз деп кесіп айтты іштен шыққан сұр жылан қой. қалай да болса барлығына көнуге тура келді келіспейтіндерін айтып әкесі ашуланып еді сөзін тыңдар бала жоқ өзіміз жеке өмір сүріп көргіміз келеді деп берік те сөзінен қайтпады беріктің мұндай әрекетінің авторы маржан еді маржан үшін барлығына дайын берік тіпті туған әке шешесіне қарсы шықты маржан мен берік қаланың ортасынан пәтер жалдады пәтерлі маржанның оқуының қасында еді сабақтан соң маржан үйге келіп үй тірлігін жасап тамақ жасағанның орнына жата қалып ұйықтайтын жүкті болып қалмас үшін дәрігермен кеңесіп дәрі ішетін берік болса әр ай сайын жақсы жаңалықты күтетін маржанның құйтырқы ісінен бейхабар еді жұмыстан шаршап келген берікті бұрынғыдай анасының иісі аңқыған түрлі тамақтар күтпейді қай уақытта келсе де маржан ұйықтап жатады үйдің іші шашылып дайын тамақ та жоқ Әркез маржанның айтатын сылтауы жаңа келіп едім мен де шаршап жатсам ұйықтап кетіппін ғой деп орынан сүйретіліп тұратын бірақ сонда да күйім жұмыстан шаршап келді ау деп тамақ дайындайым деп ойламайтын берікті құшақтап сүйіп мойнына сылып еркеліп, алдап солап соңында үйге тапсырыспен тамақ алдыратыны болмаса немесе бір жерге барып тамақ жеп қайтатын осылайша жалқау маржанға жақсы болды беріктің болса жұмыстан соң үйіне қайтуға зауқы соқпайтын болды себебі дайын тамақ жоқ қысқасы үйде жылулық жоқ сияқты әбден анасының жұмыстан соң тәтті дайын тамағын ішіп үйренген берік мұндайды күтпеген еді арада төрт ай өткен соң маржан үнемі ұйықтап жатады бір күні берік маржанға ашуланып айғайлап тастады біз үйден осы адам сияқты тамақ ішеміз жоқ па мұндай өмірден шаршадым өз көшеміз ол үйде тамағым тоқ үйім таза еді мен ол үйге қайтып бармаймын деп маржанды бар жерде қалды бармасаң осында қал деп берік ашуланып үйден шығып кетті түнделетіп ұлының жалғыз келгені сол еді анасының жүрегі бір жамандықты сезгендей баласының ашулы екені түрінен ақ көрініп тұр үндеместен бөлмесіне кіріп кеткен ұлынан ештеңені сұрауға тырыспады да бірақ түнімен ана байғұс уайымдап ұйықтай алмады баласының ашулы асып тосып кеткен түрін көріп шошып кетті таңертең ерте тұрып баласына таңғас ас дайындап қойып күтіп отыр ұйқысынан оянған берік бірден ас үйге кіріп еді жайнап тұрған столды көріп қуанып кетті мұндай столда отырып соңғы рет қашан таңғы ас ішкені есінде жоқ маржанмен тұрғанда жұмысына аш кетіп сол жақтан тамақтанатын еді бүгін бір ерекше күн сияқты көрініп тұр берік кеткелі бүгін үшінші күн маржан қырсығып бірде бір рет хабарласпады жақсы көрсе келеді деп берікті күтіп жүр берік болса өз үйіне келгелі телефонын алып қоңырау шалуға тырысып еді бірақ намысы жібермеді беріктің ата анасы сөз арасында сұрауға тырысып көріп еді берік ашылып айтпады тек өтірік маржан ауылына әжесіне кетіп қалып еді деп қойды сабағы ше әжесін сағыныпты жақын күндері келеді әрі қарай үндемеді ана байғұс аралары дұрыс емес екенін сезіп тұр баласына сыр білдірмеді араға апта салып беріп өтірігі шығып қалмасын деп пәтеріне маржанға оралуды жөн көрді жұмыстан соң бірден пәтерге келді маржан жоқ үйдің іші шашылған сол жылуы жоқ үй күрсініп қарап тұрды да мұндай үйде жатып ұйықтауға жиіркеніп өзі үй жинауға кірісті мұнтаздай тап таза қылып жинап теледидар көріп жатыр еді маржан келді қолында пакетінде кешкасы бар үйге кіріп тап таза көріп бөтен үйге кіріп кеткендей берікті көрген бойда жаным келдің бе сені сағындым деп мойнына асыла кетті мені кешірші мен мұндай жұмыстар істеп көрмеген едім үйдің тірлігін жасап ас мен үшін қиынның қиыны мен тазалықты жақсы көремін бала күнімнен солай өстім сенің барлығын анамнан үйреніп алар уақытың келді ғой көп ойланып қайтып үйімізге көшеміз деп шештім сен де анамның қасында жүріп көп зат үйренерсің жалғыз екеуі ғана шо отырғандарын көріп жүрегім ауырып кетті мен ойланбастан асығыс шешім қабылдайтын сияқтымын деп берік ағынан жарылды барлығын үнсіз тыңдап болған соң маржанға жарайды келісемін тек бір шартым бар шарт маған көлік алып берші деп күліп қалжыңдады алып беремін жаным алып беремін тек жақын арада емес келесі жылы жазда рахмет жаным саған да деп маржан берікті қапсыра құшақтап алды маржан мен берік ата анасының үйіне қайтып оралды бірақ анасы маржанды онша жақтыра қоймады еркек адам болған соң атасы беріктің әкесі ондай кикілгінге көңіл бөлмей макош деп асты түсіп еркелетіп тұрды маржан бірақ атасына да көңілі жылы қоймаған себебі әке шешесінің жылуын көрген жоқ екі жақта тәрбиеленіп жүріп еш нәрсенің қадірін түсінген емес тіпті үйдің шаруасын істеп көрмеген әжесінің қасында қолының ұшы қимылдамаған жоқ ал ата анасының қолына келгенде өзіне жақын тарту үшін анасы анар да жұмсап үйретпеді бұл бірақ анардың үлкен қателігі еді анар мен әжесінің қателігінің зардабын қазір маржан тартып жатыр барлық жайттан әжесі бейхабар келін болды бәрін істеп үйренген шығар деп жүр өзінің тәрбиесін кім дұрыс емес деп ойласын телефонмен маржанмен сөйлескен кезде әжесінің үйдің барлық шаруасын өзі тыңдырып, тіпті сол үйді дөңгелетіп отырғандай майын тамызып айтатын әжесі болса мақтап тұрып мені ұятқа қалдырма ақылың бар ғой сенің деп еркелетіп ақылын айтып отыратын иә иә әже деп құтыла салатын қанша енесі үйретіп қайтсын айтып отырса да маржан сол баяғы әдетіне басып жүр түрлі тәттілерді әкеліп соларды столға қоюдың орнына бөлмесіне апарып тығып жейтін босаған ыдыс аяқ пен қағаз қоқыс шелегіне тастаған кезде енесі көріп қалатын сонда оны кімнен тығады үйде не қайын інісі қайын сіңлісі жоқ бары сол атасы мен енесі ол кісілер столға қойса да жемес жесе де ауыз тиер еді ғой бұл енді шектен шыққандық деп енесін барлығын берікке айтып мәселенің басын шешкісі келді жұмыстан келген берікті шақырып анасы сөйлескесі келді балам сен дұрыс түсінбей қалма маржанның кей қылықтары ерті көрінеді маған бөлмеге тығып жеу дегені енді шектен шыққандық қой мен айтсам ренжіп қалар өзің түсіндір мама уайымдамаңыз өзім сөйлесемін кей қылықтарынан өзімде мезі болдым айтып шаршадым басында барлығын тыңдап келіскендей болды да кейін қайта сол әдетіне басты не істерімді білмеймін тіпті дәрігерге қаралық десем де қарсы шығады оның дұрыс екен дәрігерге қаралу керек міне бір жылдай уақыт болып қалды немере бағып отыратын күнді асыға күтіп отырмын берік бөлмеге кіріп әдеттегідей төсектің үстінде телефон шұқылап жатқан маржанға ханшайым қалыңыз қалай сұрамасам да белгілі жақсы екен рахат салқын бөлмеде жатырсыз деп күлді саған не болды келе салып тиістің бәрі дұрыс па дұрыс сөйлеуге болмай ма берік айтарыңды айтшы не айта алмай тұрсың біз қашан балалы боламыз мына сөзді естіп маржан үнсіз қалды асығыссың ғой біраз уақыт өзіміз үшін өмір сүрмейміз бе деп маржан айтып қалды өзіміз нес, маржан менің жасым болса отызға таяп қалды достарының балалары болса алды мектепке барады ертең екеуміз дәрігерге қаралуға барамыз ертең ой не асығыс Әлі топырылатып саған топырлатып төрт бесеуін туып беремін айтылды бітті ертен барып қараламыз содан соң бөлмеге әр зат әкеліп тығып жеуді қой адам құсап ас үйде отырып же не деп тұрсың сен мына сөздің бәрін шешең айтты ма саған маған сені қарсы қою үшін мен оны сезгенмін мен ашуға булығып көтеріліп кете жатыр еді берік тоқтат үндеме шешем айтпаса да айдан анық нәрсе бөлмеге тығып жейтінің үнемі шкафты ашып киім араларында тығып қоятыныңды байқап жүрмін түрлі заттар тұрады мен түсінбеймін кімнен тығасың сонда әкемнен бе шешенен де олар да осы үйдің адамы ғой ұялсаң қайтеді маржан үнсіз тыңдап отыр көзінен аққан жасы тамшылап алақанына тиіп жатыр бірақ ішінен сонда да енесіне деген өшпенділігімен маған берікті қайрап салды деп ашуға булығып көрсетем әлі саған деп жұдырығын түйіп алды маржан беріктің сөзін құлағына да ілмеді керісінше енесімен ерексе басталды ас үйге барып өзі тамақ істеуге кірісті әдейілеп тамақтың тұзын ащы қылып істеп үйді жинаса да әр жерден қалдырып енесінің жынына тие бастады бір жерін дұрыс емес деп баттаса болды баж ете қалды ал берік үйде болса маржаннан керемет адам болмады түс уақыты берік түстенуге келмейтінін айтып анасына хабарласты маржан бұл кезде картоп қуырып тұр еді беріктің келмейтінін естігені сол еді бірден картопты пісіріп піспестен столға қоя салды стол басында түстенуге жайғасқан ата енесі салды да қайта шығарып тастап ашуға булыққан енесі осы уақытқа дейін ішінде жиналып қалған ызасын айта бастады сенің өз қолыңнан бір нәрсе келе ме мынауың не сұмдық әйел адам тамақтың пісер уақытын білу керек жесең же жемесең қой дедің бе мама не болып қалды ашуланып ұнамаса өздеріңіз пісіріп жеңіздер иә бүгінен соң өзім пісіремін сен жоқ кезде де пісіріп жүрген тамағым кішкене адам білмесе сұрау керек қой не дегіңіз келіп тұр мені түк білмейді дегеніңіз бе осылайша екеуі ашуға бұлығып бір бірін тыңдамай айғайласа бастады ақыры маржан мен кетемін бұл үйден сіз маған тыныштық бермейсіз ақыры деп орыннан тұрып бөлмесінен сөмкесін алып кетті кешке жұмыстан оралған берік анасынан маржанның қайда кеткенін сұрап еді кетіп қалды. Қайда? Не деп екеуінің арасында болған жайтты баяндады бәрін тыңдап берік маржанға ашуланды осы уақытқа дейін де талай қылығын кешіріп келген осы жолы қатты көңілі қалды маржан болса төркініне барып жылап енем күн бермейді деп өтірігін суша шағызды берік екеуміздің арамыз бұзылған болды берік екеуің араңа жол салатын көпір ол бала тіпті ата енеңге жібіп кетер дәрігерге қаралдың ба деді анасы анар иә мен өзімнің тоғым келмейді әлі ана болуға дайын емеспін ана болуға дайындықтың еш кедергісі жоқ балалы болған соң өмір бәрін өзі үйретеді сен одан да тезірек сәби сүйуге талпыныс жаса барынша ақылын айтып ертесі маржанды үйіне қайтарды маржан есіктен шыққан бойда телефонын алып құдағиына хабарласып кешірім сұрады үйіне қайтып оралған маржанда үн жоқ берік тіпті салқын амандасты кешкі асты ішіп алып берік еш ескертпестен сыртқа шығып кетті ыдысын жуып болып берікпен сөйлесуге бөлмеге келіп еді берікті іздеді телефонына қоңырау шалып еді жауап қатпады берік түн жарымда бірақ келді жұмыстас достармен кездесіп сыра ішіп отырып қалды бұл кездесуде барғысы келмеген бірақ барып кішкене көңіл аулап кетті түнде кештетіп келген берікті қабағынан қар жауып маржан күтіп алды қайда жерсің, мен бір күн үйде болмаған едім біреуді тапқаның ба не деп тұрсың біреуі несі екеуін таптым бірден деп берік те тістеп сөйледі араға үш ай салды берік пен маржанның ара қатынасы жақсара қоймады үнемі сөзге келіп қалатын қанша талпынса да маржан жүкті бола алмады берік екеуі бірігіп дәргерге қарала бастады барлық талдаулар дайын болған кезде дәрігер екеуін бірге келуін өтінді дәрігер екеуін отырғызып маржанның енді ана бола алмайтынын айтты осы уақытқа дейін ішкен дәрісі кері әсер бер, маржанды бала көтеру бақытынан айырған бұл жайтты естіп берік есеңгіреп қалды қанша уақыт бойы қойындағы жары алдап келгені жанына батты Дәргерден түнеріп шыққан берік жол бойы жағашпады. үйге келіп өлмеге кірген сол еді киімдеріңді жинада кет менен бала сүйгін келмесе не үшін жүрсің енді арманың орындалды ана бола алмайсың жоқ олай демеші деп маржан жылап отыр қолынан ұстап жұлқылап берік маржанды қуа бастады сөредегі киімдерін пакетке мұжып салып қолына ұстатты да болды кет бұл үйде саған орын жоқ енді өзің жалғыз рахаттанып өмір сүре аласың боссың деп шығарып жіберді ештеңені түсінбеген беріктің анасы не болып қалды деп жүгіріп келді беріктен барлығын естіп таңырқап қалды балам басың жас әлі бақытты күндер болады тағдырдың жазғаны шығар о баста аллаға қарсы келіп міне қаһарына ілікті болды деп берікті құшағына алды қанша үйден қуып шықса да берік іште маржанды қимады бірақ осылай істеуге тура келіп тұр басқа амал жоқ қанша қателігіне көз жұмып қарап келді бұл жолқысы тіптен шектен шыққандық еді маржан беріктің үйінен шығып ата анасының үйіне келді жол бойы жылап көзі ісіп кеткен маржанды көріп ата анасының жүрегі зу қалды көзіне қарап жаман бір нәрсенің болғанын бірден сезді ертесіне маржанның анасы құдағиына қоңырау шалды бірақ мен нәрсе шешпеймін беріктің өзі біледі тіпті араласпаймын да егер қолымнан келсе де қарсы емеспін деп жауап естіді де. берікке қоңырау шалып еді жоқ барлығы бітті мені жайыма қалдырыңыздаршы деп тұтқаны қоя салды бұл сөздерден соң үм... үміт оты өшті араға бір жыл шалып берік екінші рет отбасын құрды маржаннан көңілі қатты қалған соншалық маржанға қайрылмады тіпті көп ұзамай әке атанды ал маржан қайта тұрмыс құрғанымен ұзаққа бармады сол баяғы ана бақытынан айрылғаны үшін тағы да үйіне қайтып келді өзінің істеген ісі үшін қатты өкінгенмен не пайда әттең уақытты артқа қайтарғысы келеді бірақ амалғанша. қанша қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсти деген бөлім бар осы плейсти бөлімінде өздеріңізге қызықты ә, жаңағы ақпараттарды ала аласыздар мысалы қазақша әңгімелер жинағы бар аудиокітаптар бар нақыл сөздер бар қызықты мәліметтер үйлеріңізге қажетті пайдалы кеңестер бар қазақша рецепттер қолөнер бар осы жерге кіріп өзіңізге қызықты ақпараттарды ала аласыздар мысалы қазақша әңгімелер аудиокітаптарды тыңдағыңыз келсе осы жерге кіріп ә, осылай өзіңізге ұнаған өзіңіздің жасыңызға сай әңгімелерді тыңдай аласыздар барлығы өмірден алынған болған оқиғалар сондықтан менің каналыма тіркеліп қазақша контентті қолдап отырыңыздар жүз мың оқырманға жетейік